Пәтуа дегеніміз не? Ол қай кезде берілген? Пәтуа деген сол уақытында, заманында бір мәселе көтеріледі, мәселе. Сол мәселеге жауап ретінде үкім шығады. Ол пәтуа еркеннен әлі ондай мәселе жоқ болатын болса, ол әлі халық арасында керек емес болатын болса, пәтуа шықпайды. Пәтуа деген басқан кезде заң ол. Діни заң. Сол мұсылмандардың ұстанымында сол заманға сай бір жаңалық шығады, соған жараса ғалымдар ізденіп оның пәтуасын шығарады. Шариғат не айтады бұған? Жалпы істеуге болады ма, болмай ма деген мәселеде. Сол нәрсені пәтуа деп айтады. Пәтуаны кімдер шығарады десеңіз, пәтуаны муфтилар шығарады. Муфти деген кім? Муфти деген ол фақих ғалым. Арабта мынандай қағида бар. Күллі фақих мухаддис, олайса күллі мухаддис фақих деген қағида бар. Ол не деген? Әрбір фақих ғалымдар, біліңіздер, олар әлі хадис білімін меңгерген, әрі фиқ білімін меңгерген адамды фақих деп айтамыз дейді. Бірақ әрбір хадисті меңгерген адам ол фақих емес. Ал патуаны беретіндер ол фақихтар, мухаддистер емес. Демек сол муфтилыққа жету үшін оның бірнеше басқышы бар. Бірнеше басқышы бар. Сол жерден өту керек. Ол муфти бол жай нәрсе емес. Мысалы біздің сол Алиасқарда оқыған білім ордамызда соның жанында дар лифта деген жер бар. Муфтилар дайындайтын орын бар. Сол жерде біздің Қазақстанда қазіргі мен білетін үш азаматымыз білім алған. Біреу қазір Ержан Қажы Малғажыұлы муфти хазірет, екіншісі Сансыбай ұстазымыз, үшіншісі мынау Петропавлдан Медет деген досым. Осы үшеуі қазақтың баласынан осындай муфтилықтың білімін алған азаматтар. Ол жерде 2 жыл теориямен білім алғызады, 1 жыл практика болады. Кәдімгідей жеке, кәдімгідей тіке адамдарды қабылдайды, 3 жылы практикада жүрген кезде. Жаңағы түлектің алдына адамды келіп отырғызып, кәдімгідей сұрақтар қойылады. Кәдімгі халықты қалдырмайды. Сол жауап беріп жатқан жігіттің артында ұстаздары отырып, оны белгілеп отырады. Дұрыс жауап беріп жатыр ма, дұрыс жауап бермей жатыр ма. 1 жыл бойы әптен оны сұрақ жауаппен әптен өткізгеннен кейін барып, оған муфтилыққа лайық деген осындай диплом беріледі. Демек ол жай нәрсе емес, ол аманат. Әрбір сөздің оны деңгейін түсіну керек. Сол нәрсенің жағдайын түсінілу керек. Және ол сол жергілікті халықтың салты, дәстүрі бәрі ескеріледі. Адамның жасы ескеріледі, болып жатқан оқиға ескеріледі. Мысалы біздің қазір елімізде көптеген жастардың арасында сол жат ағымдар әсіресе, мынандай мәселе бар. Шейхтің патуасы шықты, біз соны амал істеуіміз керек дейді. Кеймен олардан сұраймын, сен шейхті кімді айтып жатсың? Саудиядағы өткенде шейх Фаузанның патуасы шықты дейді. Кеймен оны айтам, шейх Фаузан біріншіден ол кісі біздің муфтиіміз емес. Екіншіден ол шейх Фаузанның біздің қазақтың дәстүрін де білмейді, оның үрдісін де білмейді. Сол шейх Фаузанның айтып жатқан сөздері, патуасы сол тек қана саудиялықтарға ғана қатысты әңгіме, сол жерде ғана жүреді. Біздің Қазақстанға ешқандай қатысы жоқ. Сол секілді біздің Қазақстанда ғұламалар кеңесі бар. Сол жерде бұлар ғұламаларымыз ақылдаса отырып, кеңесе отырып пәтуа шығарады. Қазір біздің Қазақстанда болып жатқан күнделікті жаңалықтарға байланысты, бір тағамға байланысты, мына дәрігерлік денсаулыққа байланысты түрлі-түрлі осындай шариғаттың деңгейінде пәтуалар шығарып жатыр. Осы шығарып жатқан пәтуаларды Саудияға алып барып, ол жерде арабтардың арасында осындай алауыздық тудыруға болмайды. Біздің Қазақстанда ғұламалар осындай пәтуа шығарды. Сендер арабтар осыған амал жасаңдар деп олармен тайталасуға болмайды. Неге? Себебі ол патуа біздің Қазақстанға ғана жарайтын патуа. Сол секілді әр мемлекеттің өздерінің патуалары бар. Ол патуа, яғни сол жердің ауа райына қарай, сол жердің жағдайдың бәрін түсіндіре отырып шығатын сөз, үкім. Сол патуаны шығаратынбыз жаңа айтқандай, демек үлкен ғалымдық деңгейдегі адамдар. Одан Құраннан аяттарды қарайды. Оның алдын одан кейін хадистен қарайды. Сахабалардың уақытында осындай мәселе болды ма, болмады ма деген мәселенің бәрін қарап отырып барып, не істейді? Үкім шығады.